Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің сабағымыз еңбекті қорғау және экология негіздері. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы өрт себептері, өртке қарсы техника, өртке қарсы іс-шаралар. Сабақтың жоспары, сабақты ұйымдастыру кезеңі, өткен тақырыпқа шолу, жаңа тақырып түсіндіру, сабақты қорытындылау, үй тапсырмасынан тұрады. Өткен тақырыпқа шолу кезінде сіздерге айтатынымыз, жекелей сұрақтар береміз, жекелей сұрақтардың жауабын Smart Nation бағдарламасынан, порталынан кері байланыс ретінде жауаптарыңызды тіркесеңіздер болады. Сол жерден тексеріп, бағалап жібереміз. Бірінші сіздердің сұрақтарыңыз, өрт қауіпсіздігі дегеніміз не? Екінші сұрақтарыңыз, жану дегеніміз не? Үшінші сұрақтарыңыз, қалпына келтіру және өрт пойыздары туралы не білесіз? Қандай хабарыңыз бар? Осы үш сұрақтың жауабын Smart Nation бағдарламасынан күтеміз. Сонымен бүгінгі біздің сабағымыз өндірістегі өрттердің негізгі себептеріне тоқталатын болсақ, өндірістегі өрттердің негізгі себептеріне құрал-жабдықтардың технологиялық жұмыс тәртібінің бұзылуына байланысты өрт шығып отыруы мүмкін екен. Сонымен қатар электр жабдықтарының ақаулығынан өрт шығуы мүмкін, жабдықтардың жөндеу жұмыстарына нашар дайындылығынан өрт шығуы мүмкін, әртүрлі материалдардың өздігінен жануы тағы басқа сияқты себептерден тұрады екен. Жарылыс кезінде өртті болдырмау үшін ыстық, жанғыш, жарылысқа қауіпті ортаның пайда болуына мүмкіндік бермеу керек екен. От алдыру көзінің пайда болуына кедергі жасау керекпіз. Сонымен біз құрылыстық жобалау, техникалық ұйымдастырушылық шаралар бойынша себептерді бөлеміз. Бірінші, құрылыстық жобалау шаралар бойынша ғимараттар мен құрылыстардың отқа төзімділігімен анықталады екен. Конструкция материалдарын жанғыш, қиын жанатын, жанбайтын болып бөлінеді. Отқа төзімділік шегі дегеніміз, бұл оттың әсерінен құрылыс конструкцияларының бірінші сызат әсерінен құрылыс конструкцияларын бірінші сызат пайда болғанға дейінгі шыдайтын уақытының интервалын айтады екенбіз. Барлық құрылыс конструкциялары отқа төзімділік шегі бойынша 8 деңгейге бөлінеді екен. Ғимараттардың отқа төзімділік деңгейіне байланысты өрт кезінде эвакуациялау үшін шығатын жерлерге дейінгі қашықтықтар белгіленеді екен. Сонымен екінші техникалық шараларына тоқталатын болсақ, өмірге қажетті жүйелерді, мысалы, жылу, жарықтандыру, вентиляция тағы басқа орнатқан кездерде ғимараттарға өрт қауіпсіздігі нормаларын обязательно сақтауымыз керек. Құрал жабдықтарды жұмысының тәртібі мен технологиялық процестер параметрлерін сақтауымыз қажет. Сонымен қатар әртүрлі қорғану жүйелерін пайдалануымыз керек. Ұйымдастырушылық шаралары құрамына өрт қауіпсіздігі бойынша оқу өткізу. Оқу өткізу дегеніміз арнайы нұсқаулық беру, сонымен қатар өртке оқыту, өрттің алдын алу шараларын оқыту деген сияқты оқу өткізуіміз керек. Сонымен қатар өрт қауіпсіздік шараларының сақталуын тексеруіміз керек. Ол да арнайы жұмыс орындағы нұсқаулықтармен тексеріліп отырады. Сонымен қатар ары қарай үгіт насихаттардың жұмыстарын дұрыс жүргізуге тоқталатын болсақ, дәл қазіргі уақытта табиғи өрттердің шығуына бірінші себептен адамдардың өрт қауіпсіздік ережесін сақтамауынан болады екен. Немқұрайлы қарауынан және далалық және орманды, яғни табиғи аймақтардағы өсімдіктердің ерте кеуіп кетуі далалық ормандық өрттердің шығуына себеп болады екен. Далалық аймақтарда астық жинау мерзімінде шілденің басы мен тамыз айлары аралығында болатын сабан өртеу науқанында орын алады екен. Белгілі мөлшерде табиғи климаттық жағдайлар мен жазғы айлардағы құрғақшылық болу салдарынан далалық жерлерде өрт жылдам әрі тез таралады екен. Олардың ықтималдылығы құрғақшылық жылдарда қатты өседі екен. Көп жылдық талдаудың нәтижесіне сүйенетін болсақ, белгілі себептермен 90% адамдардың өртке немқұрайлы қарағандығынан. Зерттеу нәтижелеріне келіп тоқталатын болсақ, зерттеу нәтижелері бойынша ауыл шаруашылық және орман саласында өрт қауіпсіздік ережелеріне салғырт қарағандықтан және үгіт насихат жұмыстарының нашар дәрежеде жүргізілгендіктен болып отырады екен. Үгіт насихат жұмыстары да осылай орын алып отырады екен. Бізде мысал келтіретін болсақ, теміржолда көктемдік байқау болады. Көктемдік байқауда рельс араларын, бағыттама бұрмалар араларын
біз шөптерден, қоқыстардан, қыстан қалған қоқыстардан тазартып отырамыз. Себебі өрт шығу ықтимал деген. Сондықтан көктемгі байқау тексерісте біз көбінесе теміржол бойларын, жол бойларын өрт жаңағы шөптерден тазалап отырамыз. Себебі күн ысуына байланысты ол құрғайды, сонымен өрт шығуы мүмкін деген сияқты. Ары қарай өрт сөндіру депосына тоқталатын болсақ, өрт сөндіру депосы өрт сөндіру бөлімшелерінің кезекшілері, өрт сөндіру автомобильдері мен құрал жабдықтары орналастырған ғимаратты айтамыз. Өрт сөндіру депосының құрамында тұрақ, байланыс пункты, класс бөлмелері, кезекшілер тынығатын бөлмелер, автомобильдерге техникалық қызмет көрсету орындары, өрт сөндіру жабдықтарын күту посттары, өрт сөндіруге қажет құралдар мен жабдықтар қоймасы тағы басқа бөлмелер болады. Өрт сөндіру депосында 2-ден 8-ге дейін аймақтың қиын қыстауы немесе жаңағы өртке төзімділігіне, өрттің шығу себептерінің жылдамдығына байланысты кейде одан да көп өрт сөндіру автомобильдері болады. Автомобильдер тұрақта бір қатар болып тұрады. Депо ауласында оқу жаттығу қалашығы болады, жанармай станциясы болады. Біздің республикамыз бойынша ең алғашқы өрт сөндіру бөлімшесі 1877 жылы Верный қаласында, яғни қазіргі Алматы қаласында ұйымдастырылған екен. Ол кезде өрт сөндірушілер және сорғылар мен су қойылған, құйылған бөшкелер ат арбамен тасылған екен. Өрт сөндіру автомобиліне тоқталатын болсақ, өрт сөндіру автомобилі өрт шыққан орындарға өрт сөндіру күзеті бөлімшесінің мүшелерімен өрт сөндіруге арналған құрал жабдықтарды жеткізеді. Өрт сөндіру автомобилі негізгі, арнаулы және көмекші деп үш түрге бөлінеді. Негізгі өрт сөндіру автомобиліне автоцистернамен, қол сорғылармен, автосорғылармен, сорғы станциялармен жабдықталған газды су, көбіктенген ауа, ынтақты өрт сөндіргіш заттар шашатын автомобильдер жатады. Олар өрт ошағына сөндіргіш заттарды шашады. Автоцистерналы өрт сөндіргіш автомобилі өрт ошағына шашылатын өрт сөндіргіш заттармен бірге өрт сөндірушілерді де алып жүреді. Және өрт сөндіруге қажетті әртүрлі құрал жабдықтармен жабдықталады екен. Келесі өрт сөндіру сатысы. Өрт сөндіру сатысы өрт болып жатқан үйдің үстіңгі қабатына өрт сөндірушілерді және құралдарды шығаруға, әрі ол жердегі адамдарды өрттен құтқаруға арналған ұзын сатын айтамыз. Өрт сөндіру сатысының қол саты, автомобильдік және орнықты саты деп аталатын түрлері бар. Қол сатысы жиналмалы және аспалы болады. Жиналмалы қол сатысы созылған кезде 10 метрге дейін жетеді екен. Автомобильдік өрт сөндіру сатысы ұзындығы 16, 30 немесе 45 метрге дейін жетеді екен. Және енді автокөтергіші 18 немесе 30 метрден тұрады, метрден екі түрлісі болады екен. Келесі өрт сөндірушінің ең басты қаруы не деген сұраққа жауап берейікші. Бүгінде әрине техниканың дамыған кезі, құрал жабдықтар жеткілікті, бірақ біз үшін қарапайым өрт сөндіру материалдары жеткілікті. Мысалы, кәдімгі өртке шашатын көбік талайық. Көбік дегеніңіз ауа жеткізбейтіндіктен өртті тез сөндіретіні, яғни жақсы, яғни жалынға ауа бармаса өше бастайды. Ең қиыны теміржол саласында ең қиыны телімде болған өртті айтамыз. Осыдан 3 жыл бұрын Бадам бекетінде пойыздар апатқа ұшырап, вагон цистерналардан сұйық газдың концентраты төгілді. Қатты жанғандықтан осы көбіктің көмегімен ғана уақытылы өшірілді. Егер вагон жолда тайып, бүлініп майысса, қалпына келтіріп жөндеуге болады. Ал өрттен кейін ештеңе де қалмайды. Сондықтан да ең маңыздысы өрттің алдын алу керек. Алдын алу шараларын жүргізу керек. Алдын алу жұмыстарын қатаң түрде сақтап отыруымыз қажет. Шымкентке келетін болсақ, Шымкентте өрт сөндіру деполары қайда орналасқан? Мысалы, Достық шағын ауданында өрт сөндіру депосының ашылу рәсімі өтті. Сонымен қатар номер 4-ші өрт сөндіру бөлімінің аумағында автокөліктерге арналған өрт сөндіру депосы салынды. Осымен біздің жаңа сабағымызға қысқаша түсіндірме жұмыстары аяқталды. Сабақты қорытындылау мақсатында сіздерге сұрақ беріледі. Сұрақтардың жауабы Smart Nation бағдарламасында
порталынан жібересіздер, кері байланыс күтеміз. Бірінші сіздердің сұрақтарыңыз өрт сөндіру депосы қандай бөлмелерден тұрады? Екінші сұрақтарыңыз өндірістік өрттерге нелер жатады? Үшінші сұрақта Шымкенттегі өрт деполарын атаңыз. Төртінші өрт сатылары қандай және қалай бөлінеді? Бесінші сұрақ өрт сатыларының ұзындықтарын білесіз бе? Деген сұрақтарды жауап жазып, Smart Nation порталынан жауаптарыңызды жібересіздер. Сонымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.